Фаризат әте, Салтанат, не тауып алғанымды көрдің бе? Жинап жүріп, телефон тауып алдым. Түпкірге түсіп кеткен екен, әрең алдым. Сен еңкейіп, ала алмас едің. Ұтыстарды жуып үлгермеген едім. Соңғы кездері қатты шаршап жүрім. Үйде біреу бар ма? Мен бөгіт жасамадым ба? Жоқ, жалғыз бұн ғой. Кеш қаш жасауға ғана шамам жететте ұтыстар осылай қалып кете береді. Жалғыз қорқсаң, мен келіп тұрайын. Ұтыс аяғыңды жуып берем. Жоқ, Фаризат әте, өзім бәріне үлгерем ғой. Жақында Жанел келеді, сол көмектеседі әлі. Маған сенім артуыңа болады. Рахмет, Фаризат әте. Сіз өте мейірімдісіз. Мүмкін ашылып сөйлескің келетін шығар. Қысылма. Құпияңды тіс жарып ешкімге де айтпаймын. Фаризат әте, шынымды айтсам қатты шаршап тұрмын. Мен жатып демалайын. Телефонымды тауып бергеніңіз үшін көп-көп рахмет. Көмек керек болса, мен дайынмын. Рахмет сізге. Көмегіңіз керек болып жатса, шақырам, айтам. Рахмет сізге көп-көп. Түннің қайуағы болса да айта бер. Сенің жағдайында не болатын бір Құдай біледі. Я, рахмет, Фаризат әте. Сау болыңыз. Жақсы. Сен бе? Дүкеннен бір нәрсе керек бе? Жоқ, үйге дейін шығарып салу үшін келдім. Өтінем қажет емес. Гауһар, енді мен қашан күтем? Әлде мен бір жерім келіспей тұр ма? Жоқ, бәрі дұрыс. Мен тұрмыстағы әйелмін ғой. Енді тұрмысың қандай екен білесің ғой енді? Білем, ол туралы сөйлескім келіп тұрған жоқ. Түсінікті. Үйіңе дейін шығарсы дайыншы, рұқсат берші. Жақсы. Мәссаған. Өзімді біліп едімей. Араларында бірденге барын. Алло, кім бұл? Банк. Я білем. Түсініп тұрым, я. Менде қанша күн бар? Екі-ақ күн? Күн емес. Я әрине жарайды. Көтер телефонды қайрады. Алло, Қайрат, сен қайда жүрсің, маған банктен хабарласып жатыр. Сен алғы жүрін дегенсің ба, мен Майра. Алло, алло, Қайрат. Ақымақ, Майра. Менен не істеймін? Ақырын шық. Дала қараңғы. Құлап қаласың қазы, ақырын жүр. Құламайын. Жанел. Жарым жағында емес бұн қой енді. Жай сөйлеш, көршілетін бәрін ұяттасын қазір. Туф! Қашан туым? Саған босануға әлі ерте. Сол күн жүрмеді екен. Бұл сен бе? Жоқ, Дарын. Бұл мен қой, Салтанат. Тез-тез болшы, Жанел. Қырмашы енді мені. Кірші тез. Туфаны Дарын өмірі бірденен білдіретті жет. Соның кесірін енді түнде де далаға шыға алмайым. Жанел, жүйкеңді тоздырма. Екі күн үйден шықпайсың, және аулаға аттап баспайсың. Түсіндің ба мені? Үшін пысты менің. Үшін пысса кітап оқы. Оқыйдың кітапты алған жоқ. Тіпті сенің медициналық энциклопедияны бірнеше оқып шықтым. Онда тіл үйрен. Қазір не көп интернетте неше түрлі курс көп қой? Мен бұған көңіл көтеріп тұрып айтсам, оқы-оқы деп қоймайды ғой.
Жанайдың номерін теріп көрек. Тоқтық. Түсінбедім. Осындағы. Берік, қалайсың? Асылым. Бұлай екен үстіне. Қолым май. Е, бұзылып қалдың ба? Е. Көмектесем бе? Болып қалдым. Не, баяғы ғадетіңе салып, тағы да ішіп алғансың бе? Жоқ, ішкем жоқ. Түнімен ұйықтамағам сол шығар. Салтанат қой. Е. Шын сөйіп, екеміз бақытты оламыз деп ойлайбын. Бұрден көтеріп қалған. Сол жағы түсініксіз болып тұр. Баланың әкесі кім екенін білсем, өз қолымен бұндыр бұлтырек. Ей, етіп қатты кетті. Сосын менде полиция екенін дұмып ба? Жалпы не айтқым келгенін түсіндім. Берік, егер шын сөйсең, ешқашан өмітіңді өзіңді. Баласы мен алғын келмей ме? Басында солай ойлағым. Бірақ ән жақсы көрем, не істейм. Үйде болғаны қандай жақсы болды. Бұна сен тапсырсың кеп, соны алып келдім. Жүре қой, мен үйге кіргізіп берейін. Жоқ, рахмет. Заттарымды жеткізіп бергеніңіз үшін, жерге қойсаңыз болады, өзім жайғастырам. Әй, жарайды. Оқасы жоқ. Әй, қыз аузы маған ренжіме. Бұна менің аузым алдында жаман сөйлеп қойды қой. Жоқ, ренжімейін ғой. Негізі сен бар ғой, дұрыс дедің, баланы алдырмағаның бар ғой. Өте дұрыс шешім болды. Егер менің көмегім керек болса, сен маған қабарлас, қысылма, жарай ма? Әргес саған көмектесем. Әй, жоқ, бұнан мен кіргізіп берейін. Саған ауыр көтеруге болмай. Жоқ, өзім апарам, өзім апарам. Рахмет сізге, Гүлнар апай. Жақсы, сау болыңыз. Сен бүгін жүктілерге арналған йога жасауды ұмытпа. Жүрей ма? Иә. Сосын мен интернетпен жасаған тапсырысым келді. Миды тыныштандыратын неше түрлі заттар бар. Кейін өзің көрерсің, жүрей ма? Иә, иә. Түсіндім. Бер қараш. Сен немене таң атпастан боянып алғансың? Сұлу болып көрінгім келеді. Мұстан кемпір құсап отырам ба? Жарайды, мен жұмысқа кеттім. Ішім пісіп қалмасын. Пісіп.